Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Қазақ елінің батыстағы алтын қақпасы іспетті Орал қаласында өткелі тұрған азаттықтың ақ таңы атты республикалық ақындар айтысына қош келдіңіздер. Бұл айтыс орны бөлек айтыс. Біздің мәңгілік ел боламыз деген елбасының үлкен бастамасы, ел болу үшін рухыңды жаңғырт деді. Осыдан екі жыл бұрын шыққан үлкен мақаласы, кешегі ұлы даланың жеті қыры деген мақаласы соны онан әрмен тереңдетті. Ұлы даланың жеті қырын түсінбей жүрген адам көп. Ұлы даланың жеті қыры біздің түрікшіл империя боламыз деген ұлы идея жатыр. Елбасы оны енді ашықтан ашық айта алмайды, бірақ әрқайсымыз ұсынуымыз керек. Біздің тегіміз анау ескі түрік қағанатының жұртында қалған қара шаңырақты ұстап қалған халықпыз. Біз әлемді көркейтуге адам айтса жеткісіз үлестер қостық. Оның жағы біріншісі, ең біріншісі деп айтуға болады. Жұрттан аяқта жапырақ жамылып жүргенде біз мына Ботайда қалдықтары табылды ғой. Осы түркі жұрты қазақ деп айтайықшы, атқа міну деген мәдениетті меңгерді. Атқа мінгеннен кейін адам өзі сес пайда болады. Біреуге тиіскің кеп, біреуді шапқың кеп, біреуді ұрғың кеп. Атқа мінгеннен кейін атқа мінетін киім ойлап таптық. Шалбар. Шалбар деген бұл енді бір жерде смокинг, бір жерде джинси, бәрібір соны тапқан біздің халық. Сонда біз анау ағаштың басынан түскендердің артын жауап бердік деген сөз. Атты әскер пайда болды. Атты әскер пайда болғасын біз әлемді биледік. Аттың үстіндегі адамның қаруын ойлап таптық. Алмас қылыш керек пе, сауыт керек пе, аттың өзіне сауыт кигіздік. Осы арқылы әлемді биледік деген сөз. Жаңағы Алматыдағы сиверс алмасы да, қызғалдақ та бәрі Құдайдың қазаққа берген табиғи сыйы. Алла берген нәрсе ол. Соның бәрін пайдалана отырып біз мынау металл құю мәдениетін шыңына шықтық. Мынау алтын адамдардың қасынан табылып жатқан алтын құймалар қандай нәзік өрнекпен, шеберлікпен, таза алтыннан құя білу. Ол кезде дүниенің басқа халықтары қаңғып мәңгіп жүрген кез болатын. Біз осындай мәдениетті меңгерген халық тамырымызды танып, тегімізді білейік деп жатыр. Біз тектілердің ұрпағымыз. Қазақтың балалары кеудеңді керіп жүр деген сөз. Алшаңдап басып жүр. Ешкімнен кем емессің. Батыстың хансығына еліктемеңдер. Бас бізге еліктесін деген сөз. Біз ұлы түрік қағанатының жұртында отырған ұлы халықпыз дегенді айтты елбасы. Бұны осылай түсініп, осылай қабылдасақ қана біз әлемнің, біз ең жас ұлттардың біреуіміз. 500 жылдығымызды тойлағанымыз көп болған жоқ. Анау батыстағы іріген шіріген ұлттар азып тозып бара жатыр. Сол қазақ халқының тәуелсіз мемлекетінің әр күні той қазір. Елбасы айтты, мен ертең емес халқымның бүгінгі бақытты болғанын көргім келеді деді. Көремін десе оның барлығы ат үстінде жігіттердің қолында. Соның біреуі мынау Алтай Сейдірұлы, осы облыстың әкімі, ылғи құшақ жайып қарсы алып шақыртады осында. Елдің еңсесі биік болсын, ынтымақ бірлік болсын. Алдарыңызға 20 ақын шақырылды. Соларды көріп отырыңыздар, кімдер келді екен деп. Рүстем Қайыртай ортада. Рауан Қайдар Павлодардан келген, Рүстем Алматыдан келді. Жандарбек Бұлғақов Астана қаласынан келді. Бекарыс Шойбеков Түркістан. Ержан Әміров Қызылорда. Арғынбек Қалбаев Маңғыстау. Бейірбек Сұлтанған Астана қаласы. Төлеген Жаманов Қарағанды облысы. Сұлужан Таубалды Астана қаласы. Әдібек Серғалиев Көкшетау облысы. Жансая Мусина Алтын домбыраның соңғы егері Жансая Мусина Батыс Қазақстан. Айнабек Бейсенғалиев Батыс Қазақстан. Мұрадым Мирланов Батыс Қазақстан. Орынбек Меңдіқұлов Батыс Қазақстан. Елдар Ихсанов Батыс Қазақстан. Есет Досалы Жамбыл облысы, Тараздан.
Амангелді Панабердиев, Атырау облысынан. Ырзан Байтуып, Шымкент қаласынан. Қазірет Бердіған, Алматы қаласынан. Осының сыртында Мақсат Аханов деген мына жансаяның ежелгі дұшпаны бар. Ол қазір киімін киіп әтір келеді. Осы 20 ағын. Енді бәйге болғасын, жарыс болған соң қазақтың кәде жорасынсыз, жүлдесінсіз болмайды. 20 осы айтысты өткеріп отырған облыстың әкімшілігі, мәдениет басқармасы, мынау біздің Бауыржан Қалиұлы бастаған Қадыр Мырза әлі атындағы мәдениет және өнер орталығы 10 ақынға жүлде беремін деп отыр. Ол жүлде көлік бүгіндердің әрқайсысына 200 мың теңгеден үлкен айлық қоян, 200 мың теңге деген. Қазір көп болса отындағы отбасыларға кеше 21 мың теңгеге дейін жеткіздік. Сонда бір баланың 10 айлық несін алып бітесіңдер үйге қарай. Басқа жүлделер өз алдына 10 ақынға жүлде бар. Жүлделерді таратып беру үшін, айтысты бағамдап саралап отыру үшін, бұл айтыстың ең басты қасиеті сұрыпсалмалық өнер. Уәж айту, уәжге уәж айту, жауапқа жауап беру. Сөйтіп сөз барымтасын жасау болса, соған әділ қазылар төрелігі айтып отырады. Біз заманның жаңалығы ғой енді. Әділ қазылар алқасының төрағасы кезінде өзі де айтысқа қатысқан Қазақстанның мемлекеттік сыйлығының лауреаты, үлкен жазба поэзияның ақсақал ақыны Несіпбек Айтұлы төрағасы. Қазылар алқасының мүшелері, Қазақстан жазушылар одағы басқармасының төрағасының орынбасары, Қазақстан ұлттық ғылым академиясының мүше корреспонденті, филология ғылымдарының докторы, профессор Бауыржан Жақып ақын, дөн ақын. Айтыс ақындары мен жырштірмешілердің халықаралық одағының өңірлерде өкілдіктер ашылған. Сол біздің Жамбыл облысындағы өкілдігіміздің басшысы, сондағы рухани жаңғыру орталығының басшысы үлкен ақын, айтыскер де, жазба ақын да Ахметжан Өзбеков. Біргеміздегі Атырауда 11-12 наурыз күндері көрісу амал күнін алынған 2 күндік халықаралық айтыс болады. Нұрлан Ноғаев шақырып жатыр. Сол облыстан келіп отырған сондағы біздің филиалымыздың директоры, жалғыз ақын бәйгеге қосып келіп отырған мынау үлкен ақын Қайшол Жылқышиев. Қазылар алқасының мүшесі, республикалық Айқын деген Нұр Отан партиясының газеті бар, соның бас редакторы, бірнеше аудандардың Қызылорда облысының құрметті азаматы, Қазақстанға еңбегі сіңген қайраткер, публицист Нұртөре Жүсіп, бұл да ақын. Ескі жанкүйерлер біледі, 80-ші жылдардағы айтыстың туын желбіретіп берген санаулы саңлақтарды қазір азайып біледі. Солардың көшін бастап жүрген осы айтыстың үлкен жанашыры Қазақстанға еңбегі сіңген мәдениет қызметкері деген атақ беріледі. Сол кезде сол атақты алған үлкен ақын Шолпан Қыдырниязова, өздеріңіз жерлестеріңіз. Осы кеше ғана Қазақстан жазушылар одағына мүше болып қабылданған осындағы қабырғалы қаламгерлердің бірі айтыскер, ақын, жазушы Дариға Мұштанова. Осы 7 адамдан құрылған қазылар бүгінгі өтетін айтысқа баға беріп отырады. Енді елдің егесі, ауылдың ағасы айтыстың кіріспе сөзін сөйлеу үшін Алтай Сейдірұлы Көлгін Мырзаны ортаға шақырып, бір ауыз батасын алайық. Қайырлы күн, қадірменді өнерсүйер қауым. Біріншіден қонақтарымызға, қазылар алқасына, осы жалпы осы жерге келген азаматтарымызға, Жүрсін Ерман ағамыз бастаған, мына жерде тұрған біздің бұрыннан танитын ақындарымыз бар, жас ақындарымыз бар, біздің ұлттың өнерін арқалап жүрген азаматтарымызға қош келдіңіз дейміз. Енді қазақтың қайбір өңіріне барсаңыз да біздің ұлт өнерін құрметтейді, қолдайды. Соның ішіндегі бірегей енді өнер десе өзін төрін беретін Ақжайық өңіріне қош келдіңіздер. Біз қашанда өнерді сыйлаған қазақпыз. Соның ішіндегі ұлт өнерін, әсіресе елбасымыз осы жаңа рухани жаңғыру деген бағдарламасын айттық. Соның жалғасы ұлы даланың жеті қыры. Ол біздің тарихымыз, ол біздің салт дәстүріміз, біздің ата-бабаларымыздың бізге қалдырған үлкен мұра. Соның ішіндегі бірегей ғасырлардың, ғасырдан ғасырға өлмей келе жатқан ұлт өнер ол айтыс.
Сондықтан осы айтысты бүгін Ақжайықтың төрінде жасауға біз ұйғардық. Соған баршаңыз кеп қолдап жатсыздар. Соған өте қуаныштымыз. Мың өліп мың тірілген қазақпыз ғой, Жұбанның сөзімен айтатын болсақ. Тәуелсіздігіміз болмай қалған кезде болды. Енді біздің ата-бабамыз аңсаған тәуелсіздікке қол жеткіздік. Осы жылдар бойы өзіміздің өнерімізді шыңдап келеді. Осы бірлігіміздің арқасында. Елбасымыздың бүкіл қабылдап атқан бағдарламалар халық үшін, халықтың бірлігі үшін. Біз көп ұлтты мемлекетпіз. Осы ең басты құндылығымыз осы. Бірлік бар жерде тірлік бар, айтыс та бар. Қазақ бар жерде айтыс бар. Осы бүкіл жетістігіміз осы тәуелсіздіктің арқасы. Сондықтан бұл да біздің ең құндылығымыз, соны ары қарай нығайта берейік. Біздің буынға осы үлкен буын жеткізді. Ары қарай беру ол біздің борышымыз. Кейінгі ұрпақ соны іліп алып, ары қарай жалғастыру керек. Сондықтан қадірменді ағайын, құрметті қонақтар, қазылар алқасы, ардагерлеріміз отыр. Ауданнан жүрсін ағайын, мына барлық ауданнан келіп отқан осы Оралдың тұрғындары, әр ауданнан айтыс болады деп таңнан келіп осы жерге қатысып отыр. Міне біздің көрермендеріміз, теледидардан да көрермендеріміз бар. Сондықтан осы өнеріміз асқақтай берсін. Ақындарымызға жеңіс тілегім келеді. Осы додада шыңдалады адамдар. Сондықтан осы бірлігіміз жарасқан ел болайық. Осы ұлттық қазынамыз, ұлттық дәстүріміз, байлығымыз осы бізбен сізге байланысты. Осы бір-бірімізді қолдап жүрсек, қашан да біз шыңдарға жете береміз. Сондықтан жүрсін аға, сізге рахмет. Барша келген қонақтарға, ақындарға, баршаңызға рахмет айтамыз. Өнерлеріңіз үстем болсын. Мына мереке құтты болсын. Біз жыл сайын осындай айтысты өткізуге дайынбыз. Әрқашан қолдауға қуанышты боламыз. Мерекелеріңіз құтты болсын. Қош келесіздер. Рахмет. Ереве бойынша ортаға жас болса да осы Батыс Қазақстан өңірінің азаматы Орынбек Меңдіқұлов бірінші болып шығайын деп тұр. Онымен айтысатын жаңағы Атыраудан келген Амангелді Панавердиев. Ал ақындар, Алла ауыздарыңа жақсы сөз сала көрсін. Бісмілі деп ұланың би көрлейді оу. Көрген делді бойымды күй көрнейді. Армысың жайықтағы жақсыларым, ақындар жақсылардан жиренбейді. Намысыңды қорғауға шықтым жұрдым, намысшыл нағыз батыр үйді өлмейді. Айтулы аламанға алғаш кірдім, Орынбек оған бола именбейді. Сырттандар мен жүрмесең қатар шауып, сырт табақтан ешкім кеп сый бермейді. Нар жұртым қысып отсаң тағымыңды, ал жұртым қолдап отсаң ағыныңды, шабыт пен шың басына дейін өрлейді. Жүкеңнің де додасын ал көрейік, суға түспей ешкім жүзіп угай ай үйренбейді. Угай жайыққа жүрсін деген қағаң келді о. Жүке Орынбектей балан келді, өзіменен айтысқа кілет ақты, ертіп келді деген бір хабар келді. Бегарыс үрістен бар, Жандарбек бар, қойша әйтеуір мынау келді, анау келді. Құласам нардан құлап көрмегедім, бірақ ол тәттерманым тәмен болды. Солар шықпай қарсылас боп шығып қалған, армысың пана берді аман келді. Кедейдің кербез емес шығар бұл деп, сорыңа орай сені маған берді. Ау жеке әуселеңді бір көрейік, жандандырар жыр барма санаң делді. Желгілдеп келгеніңде жеткіншектей, желбіретпей қап жүрме жалау денді. Алқынып артқа қарай шау жүрме, артқа тастап келгенде угай ай сонау жерді. Угай құдайым құлатпашы
құлыңдаттан о шайрек шамдай қылып жырын жаққан аман келді серісі Атыраудың айтысып талай жерді дуылдатқан үйшігіңде үрейлі жаңалық бар өткенде елдің ішін шуылдатқан жанды су жайығыма заводтардың аммиагы хлоры сіңіп жатқан нәтижесі ұжытқан балықтардың өлгені су бетіне шығып жатқан бекіренің тағдырына бекіре жалды бектерің түк айтпадау біліп жатқан ең алдымен кез емес пе солар сөйлер экраны аузына ұрып жатқан тым болмаса ақын боп сен де айтпадың заводтарға жайықтың мұңын батпан халықты байытамыз деп жүргенде балықты тұқымымен угай-ай қырып жатқандай найзағайы шатырлады оу айтарын айтайын айтарымды батыл кәні белгілі айтысарды саған маған белгілі қағысуға хақым бары еліңде болып жатқан эко жағдай сенің де ағаш шашыңды тақырлады басынан шіріп жатқан балықтан ау шашынан шіріп жатса угай-ай ақындар угай Атыраудан дәл осы кемшілігі сен үшін айтарлықтай мақтан боп па балықтайтып отырған орынбегім балықтай қармағымды қапқан жоқ па көлбеті ештің емес ол түгілі көлбеті ештің емес жер бетіне сия алмай жандар бірін атқан жоқ па аямай өлтіре сап армияның 31 қазаққа шапқан жоқ па жер үшін жеңін түрген жігіттерді жазықсыз темір торға жапқан жоқ па Астана Қызылордада сәбилерім тілсіз жаудың зардабын татқан жоқ па бөленген елдің талай ықыласына күні кеше білесің таразда да бір үйдің күлі көкке атқан жоқ па бөленген елдің талай ықыласына төбеңнен талай жұлдыз аққан жоқ па орыны толмай тұғын қайғы емес пе осылар қабырғаңа батқан жоқ па уланған балықтарды мына маған уралап айтқандығың ақпар боп па ей балықты не қыласың ол түгілі халықта зардап шегіп ей жатқан жоқ па уай жатқан жоқ па уай ай ассалаумағалейкүм деп қалың жұрттан қол алдым қаһарлы тоңып қысыңа ықыласыңа орандым Атыраудан кеп тұрмын жігерлі елге бет бұрдым аман ба елі оралдың қар кешіп жүрміз біз қайда қан кешіп өткен бабалар қапқаны боққан сонардың исатай менен махамбет бастаушы ет әркез тобалдың ордасы болған бөкейдің еліне келіп төр алған мен де бақытты болармын жәңгір хан өткен бұл жерден біле бермейді он әргім құрманғазы диналар оны айтпай қалай қалармын мәншүктей батыр қыз өткен жауын жайратқан жүз оқпен өтсе де дауыл боран күн батырлыққа сай ақылы дау шешкен сырым датұлы тарихын оқып оңалдым қадірлі ғой қашанда қадір туған топырақ қонақты сыйлау жөнінде жырдан қалған жөн жоралғың шолпан дариға ақ ұштап сағынтай ақындарыңның жыры бөлек қой олардың асылбек дейін ақтаңгер асылбек дейін ақтаңгер бір төбе болып жатқан жер бермеуші ет әркез тобалдың
бауыржандай ағын батырын жонын сыпырып жоғардың кемтісін айтқан қоғамның бауырын дұрыстап айтысқын бос сөздеріңді доғарғын сенің де бауырым менің де осал болуға хақым жоқ ізімен жүрген солардың ай майдан сөз қылышым тіл қорғаным оу жеңудің іздемейді кім жолдарын бірден нардан құлағым келді десем талабы таудан биік ұл болғаным әзірге аттан құлап үйрендейсің сенімді шығып жатыр жыр жолдарың сендейлерді тағымымда тыпырлатсам жылқышының ұл емес құр болғаным құлату үшін шамаң болу керек ал сенде арыны жоқ шын жорғаның тойторы емессің ғой атқып тұрған қой торыдан құласам угай ай кім болғаның шарлайын шабытымның қайта аспанын оу жеңілем деп кіреді айқасқа кім аттан құла дедің бе нағыл дедің бір түрлеген ағасы ой тастауың аттан құлап қалмаймын аттандаймын десеңіз өлеңіңнің айтастарын елбасы жариялаған жеті қырда білесің ат жайында ой қосқанын атқа міну мәдениеті жайында айтты керек емес онда ойсыз ой қастауың елбасы атқа мін деп жатырғанда аттан құла дегенің угай ай қай сасқаның басына алашымның құйыпты бағу байрағы бұлтқа барып тиіп тұрады жанданса атқа міну мәдениеті қалайғаның бойыңда ұйып тұрады аң стилі алтын адам бабамыздың байда мерген екенін жиық тұрады біздер түркі әлемінің бесігіміз асқақ арман қашанда биік мұрат ұлы жібек жолымен ұлы дала әлемнің бойына қан құйып тұрады отан ек алма менен қызғалдақтың қызғанған елдің іші күйіп тұрады осылардың барлығын қастерлесек басқа менен тіресіп ұйық тұрады ұлы дала жеті қырын түгендесе алты қырлық бастарын угай ай иіп тұрады кенезең айтысудан кепкен жоқ па оу мен онда өлең деген ерттеу латқа жеті құр түгіл сенің бір қырың жоқ демесің інім қатты сөккен жоқ па жұмыс шаруа дегенге қырсызсың ау әйтпесе басыңдағы неткен ноқта жұмыссыз жүргеніңе біраз бопты жұмыссыздық итерер тектер дотқа жоқ әлде бір ақынға жұмыс берер еліңде беделі бар бектер жоқ па тұрған жерің мұнайдың ордасы ғой рахатын шетелдіктер шеккен жоқ па ақыры жұмыссызсың ойыңызда сол мұнай жаққа қарай беттеу жоқ па маңдай терің қара мұнай болып ақса жесең де тәтті болар ет пен ботқа
мұнайшы бол дегенге арланбағын, екі қолда бір күрек не кетпен жоқта. Салауат Исақайып ағаңыз да өлілгенше тер төгіп кеткен жоқ па? Өмірге ақын болып келгенімен өмірден мұнайшы болып дүние өткен жоқ па? Айта бергеннен мән қалдыма, бағытың ұнамай тұр алған мына. Өзін ардан құлайым деп шамдан бабет, аттан құла дегенге арландыма. Балық пен халық қалып орым бегім, енді атқа көңілін аудардыма. Сөз сүнбейтін жандардан жеңілем деп сырым бабам жалғаннан өткен. Өткен мына бір сөзді сен езгілеп әлі отырсың, сөздік байдың еген ғой балдар мына. Әй, бас десе құлақ деген бал, бас десе құлақ дейтін бал екенсің, маған десе нар емес. Әй, таудан құлауа, әй, таудан құлауа, әй. Арман қып қаранарға Орынбек сөз бастады аламанда. Құлауды қалап отқан өзің едің, бас менен бауыр бүтін ел аманда. Құлаймын деген сөзді естігенде ызаланып қаламын көп адамға. Салттан безгендерінің кесірінен қарамаймын ағанда, анағанда. Қазақтың сәукелесін мазақ қылып, арсыздар ғұрыпымды қаралауда. Салт ұстанған жандардан садаға кет, әулетіңді көрсетпей әр адамға. Абайды әлге әр кетсе блогер деп, тек тұтылғаларымды табалауда. Батыстың барғылығы басып кіріп, қол бұлғап дәстүрің тұр жағалауда. Бүгінгі Махамбеттің ұрпақтарай ұқсамай бара жатыр сау адамға. Шашын бояп сылқындай сырға тағып, шалбарларын ұқсай дейт талағанға. Ағаңмен салғыласып сен отырсаң, жаныма батады ғой жаман олда. Аттан құла дегенге өкпелеме, бұндай сөз естідіп деп ағаданда. Әй, аттан құлағандығын мәртебе ғой, салттан құлағандарға. Әй, қарағанда уа, әй, қарағанда уа, әй. Орынбек ақын едің тілге бейім, жаңағы әңгімеңе бір келейін. Жұмысың жоқ деп мені сөгіп жатсың, бұны қалай мен үшін мұң демейін. Пара берген алғанда күнәһар деп жырым мен Алла сөзін бір көрейін. Әй, пара беріп күнәға батқанымша, Алла берген өнермен әй күн көрейін, әй күн көрейін. Әй, байқаймын інім сенде ой деген көп, өзіңше отырсың ғой ойлөрен боп. Мені тергеп тексеріп кере сала, данышпансып отырсың сөйлеген боп. Жастар жылы айтама жастар ақыл, соғанда сенің ісің сай келер көп. Жас өсіп жарлы байыр десе қазақ, өсіп алып жолыңнан тай деген жоқ. Мен жастарға сенемін десе мағжан, үлкендердің төбесін ой деген жоқ. Әй, ал енді ал елбасы жастарды көтер десе, бастарыңа шығарып әй қой деген жоқ. Ай, қой деген жоқ.
бетіне өлеңіңнің көбірнегі оу. Аман келді айтқаның өлеңбеді, басыма шығармаймын деп жатырсың, бұқтырып тастағың кеп дереу мені. Басыңа шыққандар бар әлде қашан, көздерің өз басыңды көрермеді. Мысалы атырауыңда шетелдіктер қазақты басынуға шебермеді. Америка қалашынен қалашықсап, белден басып өзуде беделдері. Түрікпенен кәріске құл болып жүр қазағымның өрімдей өрендері. Жұмыс адал ет арам есектей ғып, жалақысы жарытып түлембеді. Қара көзді сатып ап долларлалға, келімсектер төсекте көгендеді. Басыңа шығу деген осы емес пе, естігін келді басқа менен нені. Менің басқа шыққанымнан қауіптенбе, одан да сол мәселең көгендеді. Алдың менен соларыңды тәубеге сал, әкірең деп отырған үгәй-әй төбеңдегі. Торқпай топқа түссем тұлғанамын оу. Айт деп елім танытса оңға бағын, айтар ем жүректегі бар жырымды. Дегенмен уақыт салар жолға бәрін. Тілегім қазағымның үстінде ғой, аспанын азат елдің торламамын. Бейбіт елді тербесін бесік жыры, үніш қашан естілмей зарлананың. Күлі көкке ұшпасын сәбилердің, әр үйде орны болсын он баланың. Шыңдарда желбіресін азат күнде, шылғауға айналмасын көк жалауым. Дүниенің дидар ғайып болғанынша, алаштың мәнді қылғай үгәй-әй алла бағында. Терлейді айт істесе менің шекем оу. Жасланнан алмасын елім секем, бил жастар жылы деп жарияланды. Өрендердің өр жыры өрілсекен, елбасы сөзін қолдап қазыларға. Біздей жасқа көңілі бөлінсекен, жай ғана көңілдерін бөліп қоймай, ықыласы омбалмен үгәй-әй көрінсегін. Жақсы, рахмет, рахмет. Айтысты бастаған Орынбек Меңдіқұлов, батыс Қазақстан ар жағында тұрған. Бірыңғай тоғыз Амангелді Панабердиев, Нәриға көтер. Сегіз бұрын, бір сегіз қалған тоғыз. Қазіргі айтысатындар айтыстың әр дәуірдегі ақтаңгерлері. Сонау 90-шы жылдары қайтадан жаңырған айтыстың туын желбіреткен, осы айтысқа қойылған алғашқы апта көлікті тақымына басқан айтыстың ақтаңгері Нұр Отан партиясы саяси кеңесінің мүшесі Бекарыс Шойбеков. Түркістан. Бекарыспен айтысуға келіп тұрған ақын Рүстем Қайыртайұлы, Алматы, Семей. Ал. Кешегі Жамбыл кенен айқай ақау, нартайларша көргенімді жырлайын әл тайғанша. Шығыста Алтай дейтін алып тау бар, Оралхан жазып кеткен жан тайғанша. Алтай қыста жауатын қалың қары, жататын мамыр маусым ортайғанша. Сол Алтайдың қарын мен мұннан көрдім, келсе де көктем туып мартайғанша. Адамның атын егер қалай қойсаң, солай болар дейді ғой қартайғанша. Алтайдың қары мұнда қалай жаумас, әкімінің есімі Алтай болса айқай. Ағайын Рүстемнің қорғаны тіл,
көкейде том төмілің толға отыр. Ассалаума ғалейкум деп айтайын, әйтпесе мұсылмандық жолға көпір. Толғанып толғау айтып отырар ем, жөн шығар осы жерден болған өтір. Қасымдағы келлерді көрдіңдер ғой, шүріппесі сипалап қолдары тұр. Жалғанда көзден өткір не бар дейсің, қанымды теспей кеспей сорғалы тұр. Одан да тірі қалу қамын ойлап, деңіздер маған қайта зорға құтыл. Басқа ғынды білмеймін мұнау айтыс, мен үшін тайталасқа толғалы тұр. Тақырып азат күннің ақтан емес, азап күннің атқаны болғалы тұр. Айқай қызыл тіл қалықтаған сайра құстай, қанатыңа аманат байлап ұшқай. Бір сәлем бек арыстай, арыстанға тірі жүрген торға түспей айға дұшпай. Мелістермен жарысқан жүйрігім ау, бізді бәлкім көрерсі тай жарыстай. Әкім боп қайта келген шүкейіптей, айтысқа қайта кепсіз байрақ ұстай. Көптен бері батыс елін сағындырып, қойдыңыз іздесе де байланыспай. Күйікті ішіңізден бір шығарып, сүйікті ісіңізбен айналысқай. Жырдың исін сағынып жеттіңіз бе, жусан исін аңсаған бейбарыстай. Айқай ай, мінекей жағдай осы, ұғыңыздар, 30-ден оралған жұбымыз бар. Шомбалғадай шойып екіп сіз болсаңыз, шомбал төстей шыдамды ініңіз бар. Сіз менің көп оқыған кітабымсыз, белгілі сырыңыз бен қырыңыздар. Жуас адам секілді көрінген мен, жуадай қарып түсір тіліңіз бар. Қозыға мейірім мен қарап отқан, қошқар жеген қасқырдай түріңіз бар. Жай кезде сізден момын мұсылман жоқ, сахнада бура тектес жыныңыз бар. Күн шуақта қалғыған құл жағысап, жартылай жұмған көзде суығыз бар. Айқай ақау дегенде шыныменен, арыстандай ақырған үніңіз бар. Баламның жеті қырын зерттеп жазған, елбасыны мақтайтын мұныңыз бар. Ағамның жеті қырын зерттеп келдім, маған да бір қошемет ұрыңыздар. Айқай айтысып бек арыстай аға менен, өткен күнгі сүңгейін сана менен. Өнер деген базар ғой, тарқамайтын, әргім келіп кететін қара бөлің. 22 жыл бұрын беке былай деп ең айтысып әсиядай ана менен. Базардан келе жатып жолықтың ау, базарға келе жатқан бала менен. Сол базарда біраздан бізде жүрміз, сіз қай жерге келдіңіз шама менен. Көп жүріп көк тиынсыз қап кетпеңіз, көтеріліп барады баға деген. Ұл өсер көк күм толған шыңғелік деп, қыз өсер тек құлпырған гүлгелік деп. Бек арыс аға, сендер болмасаңдар, айтысқа келер еді кім келік деп. Ол түгіл ошақтағы оттың өзі қып-қызыл боп жанбайма күн келік деп. Ойпырмай оттай жанған кезіңізде, қалатын қарсыласын күл болып деп. Көрдік қой үлкен демей, кәрі демей, от жалын үрлейдін сіз тілден үп деп. Өртеуді өзіңізден үйренген біз, күйдірсөм кешір аға тіл көрік боп. Кезінде кәрілерге көрсеткенді, өзіңді кәртейгенде бір көрік бет. Айқай қалдым ау әр сөзіңе. Айқай ау болып дүрдей, жылы сөз қоядыма желіктірмей. Зерттеу жұмысына кірісіпсің, залдағы көрерменді зеріктірмей. Сегіз қырлы бір сырлы ақынсың деп, талайлар танауымды кеңітті ғой. Сегіз қырлы жан емес бұл ағамыз, жеті қырын білем деп желікті ғой. Бағамды асырама деп отырсам, қайыртайдың баласы кемітті ғой. Қисын мен қоймаса да қатты үндесе, келесап ағаңа мін тақтың неше.
Өзіңде суық ызғар жатыр дейсің, апырай тапқырсың ау тапқыр десе. Мергеннің көзі емес пе суық болса, көздемейі қататын атқын келсе. Ағамның жеті қырын білері болсаң, бекеңнің жеті қырын білері болсаң, әр қырымды бөлек айт, айтқын келсе. Ағаңның екі көзін шұқи берме, төрт көзің түгел болып қайтқын келсе. Айқай аға! Айтыстың айдынында толқын кешіп, алаштың ақындарын көрейін деп, Ақсарайға келіпті қалқым көшіп, өрелі жұрт кемдеге мөздеріңдей, өлең сөздің білетін нарқын кесіп, алмағайып заманға қарамастан, қарқынына отырған қарқын қосып, армысың батыстағы батыр қалық, бармысың ақ жайықтай алтын бесік. Айқай аға! Ай, ай. Мен сені жігіт десем ер көңілді, желге қарсы кересің желкеніңді. Ақындық міндетіңе кіріскейсің, айтып болсаң әфсана ертегіңді. Филолог болғанның да зияны бар. Филолог болғанның да зияны бар, тақпақтап кеш қаласың ерте күнді. Өртеймін өртенем деп қоймайсың ғой, онсыз да қысқа қылып келт өмірді. Аузыңнан өрттен басқа сөз шықпайды, көрсетер деп отырсам көркем үлгі. Сендер әбден әдет қып алыпсыңдар Нұр Отанның алдында өртенуді. Сен жайлы әңгіме көп тас түйілген, оны жүрсін бастығың жақсы білген. Алатау театрының әртісісің, сізде әртіс қазақта тапшы мүлдем. Жұмысқа бас сұқпайдың көрінесің, сұрасам шұғайыптай мәстіріңнен. Күні түні той қуып түске дейін, аймаласып жатасың жастығың мен. Ерманыпқа еріп ап одан қалса, елгезесің ежелгі дәстүрің мен. Үрістемдер бақытты бөлтірік қой, қатар жортқан жүрсіндей қасқырың мен. Сендердің бастарыңа қонған бақыт, менің де арманым ет жас күнімнен. Жайлы жұмыс осындай керек боп жүр, қосылып қан қитығын бастығың мен. Айқай аға! Қалдырмай зерттесем де айқай ақау түгіңізді, сонда да тағасыз ау сыныңызды. Сегізінші қырыңды айталмаса ұрыспай кешіріңіз ініңізді. Іздесек оны дағы табарек қой, ұялдым айтайыншы шынымызды. Жеңгем ғана білетін секілді ғой, сұрапыл сегізінші қырыңызды. Айқай ай. Нағыз жігіт үйінде қалғымас деп, ел кезіп жұртты таны тауды бас деп, бауырым күндіздіні жортасың деп, ойлаушы мені бекең аңдымас деп, мені мейлі дивана дей беріңіз, ініңмін ғой көтерім арзымас деп, бастығың мен қаңғисың деген сөзден жүкөңі ниетіңіз қалдырас боп, қаңғыса өнер үшін қаңғып жүр ғой, тамақ іздеп жүрген жоқ қарным аш деп, демеуші деп қаржы деп қаңғыдырас, айтыс үшін сайтанмен салғылас боп.
ақын іздеп қаңғырды аудандарды, жастарсыз ешбін өнер мандымас деп. Сізді іздеп Түркістанға талай барған, айтысай жүр алмайсың мәңгі жас деп. Жүкөңді жұрт мақтаушы еді ақындарға, қанатымен су сепкен қарлығаш деп. Айтыс үшін ағарған арлы басты, қалай айтып отырсыз қаңғы бас деп айқай. Жұмысың жақсы екен деп байлам қылып, жүресіңдер десең де әй қаңғырып. Сіздің даға рахат қой жұмысыңыз, қиналмайсыз көңілге қай қалдырып. Жиынында жүресіз нұр отанның, жымиып жүзіңізді жайдарлығып. Қайдасы деп іздесе қат жазасы, съезде отырмын деп айбарлығып. Елбасының мақтауын естідіңіз, екі шумақ өлеңмен қайран қылып. Оңтүстік халқы сізді қолдайды деп көңілін көтердіңіз жайландырып. Жылқының майысынды жұмсақ сөзбен тастайсыз кімді болсын ойландырып. Бізді гүл патшаның да ішкі ойын, құдайым ау қоясыз қайдан біліп. Дәуде болса сіз сіз ау Түркістанды облысқа жіберген айналдырып айқай. Жүрегі бір болмай ма жыры бірдің, тілегі бір болмай ма мұңы бірдің. Алғыс айту кеші күнінде кешегі өткен, расқа айналған ай күдігімнің. Өзімізге өзіміз алғыс айттық, өзгелердің ниетін шыны ғындым. 130 жылық бар екен біздің елде, тізімін еткен ұзақ құрығырдың. Осылардың бірлігін сақтау үшін түрлі-түрлі ұйым бар ірі бұл күн. Біргеміз бірліктеміз дегенменен ұшқы-ұшқыны жоқ негізгі ірі ғұмның. Қазақшаңды жоқ әлі үйренгісі татар орыс шешенмен түрігіңнің. Есіне құрметпен қараса қой суын ішіп жүргендер құдығымның. Мың партия, мың ассамблея құрсаңдағы тілегі бір болар тек тілі бірдің. Алғалғаны бос ұран бос әңгіме, әртүрлі ұйымдарға жүгінудің. Барлық ұлыс сөйлесе бір ақ тілде, көкөз сол болар ет бірігудің айқай. Ағайын, мұнда қарап сыр бөліңіз, бекеңнің бет әлпетін бір көріңіз. Аға сізді көргенде сезіледі көп ұлтты мемлекетте жүргеніміз. Жапондардан аумайды жымиғанын, кәрістерден аумайды күлгеніңіз. Тірлігіңде шашау жоқ таптынақтай, неміске ұқсайды өмір сүргеніңіз. Түркмендерге келеді тұлпар баптап, алшайтып ақалтеке мінгеніңіз. Көрсетпей қояйын көзге шығып, Қытайға қатты ұқсайды бір жеріңіз. Өзбектерден аумайды ақшапанды тоздырмай 9-10 жыл кигеніңіз. Еврейлерден аумайды ақшаң болса қалтақ емес банкаға жидеуіңіз. Дәл мұнандай көп ұлтты келбет барда жөн болар елбасыға кіргеніңіз. Ассамблея бастырма басқармай Астанада, бұғалай Түркістанда жүргеніңіз. Үкіметте ауыс түйіс болып жатқанда Түргесай қызмет тауып игеріңіз. Түркістаннан кетті ғой кеше ғана, Түймебаев қазан болып үлгеріңіз айқай. Үрістім жатып атар мерген дейсің, әзілдеуге келген дейсің. Облысты аштырған мен екем ғой, ондай жанға қалайша қол бермейсің. Түймебаев өзі де зам емес пе? Не айтып отқаныңа мән бермейсің. Облыс ашып отқан азаматты қалайша замға барып зам бол дейсің. Бұл сөзің біздерге айтқан мақтау шығарын, мақтау
шақта майда тіл жұртқа майдай жаққан шығар. Кәріспенен Жапонға ұқсатсаңыз ініміз шаян тілмен шаққан шығар. Ат мінсем түркіменге ұқсайды екем, қазақта құрып қап бет көкпаршылар. Әйтеуір Шапайыпқа ұқсатқан жоқ, бойымнан қазақылық тапқан шығар. Немске ұқсатсаң да келісейін, тірлігімде есеппен еп бар шығар. Қателестің найман бала, бір жерден қателестің найман бала, бұл өнді жұрт білетін ақпар шығар. Еврейге кімнің қатты оқсайтынын халқымның іші сезіп отқан шығар. Айқай аға, ай, ай. Үрістем айтысымның ақтабаны, үстем айтысымның ақтабаны, озып тұрған жігіт қой бақталабы. Жұрттар қашан қазақша сөйлейді деп, іштегі запыранын ақтарады. Біздің тіл салтанатты жиындарда сәлемдесу рөлін атқарады. Содан соң қорытынды сөз айтар кезде, сау болыңдар дегенмен тоқталады. Біздің тіл қарым қатынас құрал емес, ассамблея ұраны боп барады. Айтыс деген әуелден ұл өнердей, арсызды ашты тілмен ерегендей. Ана тілің арын ғой бетіңдегі, беттің арын қорғамас кім өлердей. Ағаттықты іздейік өзімізден, кісінің туырлығын тіле бермей. Өз тіліңді құрметте дейді қадыр, ұлтымның болашағын тілегендей. Құрметіңнен не пайда сөйлемесің, қастерлесең тіліңді білерен ғой. Өз тіліңді сөйлеші қазақ болсаң, жауырды жаба тоқып тіге бермей. Өзге тілдің барлығын жаттап алып, өз тіліңді құрметтеп жүре бермей. Айқай ай, ай. Үрістен біз не дейміз, ел не дейді? Орал үшін күн боп тұр ең мерейлі, жеті қырдың ішінде ел басымыз атқа міну өнерін бейнелейді. Алматыңның әкімі керісінше тұлпар жайлы шешіліп сөйлемейді. Кептелістен шығудың бір амалы, белсебетпен жүрейік кейде дейді. Алталаш атқа мініп жатқан кезде Алматы белсебетпен дөңгелейді. Алматыңда атта бар, белсебет бар, неге мінем десе де қой демейді. Екеуі де жақсы ғой, мінем десең, себебі екеуі де май жемейді. Көрдім ғой қабағыңды кемсең еткен, алтын домбыра айтысы ерте өткен, Астанадай арайлы өлкеде өткен. Ақындарды мінгізіп арғымаққа, екі үш күндік өмірін көркем өткен. Бар ақынның тұлпармен жүргендігін төбесінен көрсетті вертолетпен. Жансая нар түйеге мініп алып, батыстың абыройын еңселеткен. Байшұбарға жүкең жүр, байшұбарға мініп алып, алпамыс жырын оқып елселеткен. Бірақ сенің қараңды көр алмадық, ақын едің ел жұрты еркелеткен. Жоқ әлде шапаның мен шалбарыңды атқа міну жағына өлшеметпен. Ай
айтпақшы, Алматыда заң басқа ғой, өзінен сұрайықшы сол себептен. Әкімнің тапсырмасын осылай деп, бір шетте жүрдің бәлде белсебетпен айқай аға. Құсын деп найман бала күле бермей, атамның атын ата біле бермей, мен емес бұл жерде сен не біресің деп, аға жөнің жоқ едау түн өрердей. Құлын қайда мен деген аңқаумын ғой, айланы көрмейтұғын үрін өрдей. Құ болсам Астанада жаяу қалмай, жансаядай түйеге мінерем ғой. Шыны мен еврей болсам, уай ағасы, билікте өсім жолын білерем ғой. Семейімді облыс қап аштырып ап, сіз құсап директор боп жүререм ғой. Басшының айтқан сөзін елесе деп, кептелістің тасқынын бөгесе деп, бір шетте жүрсің бе дейді белсебетпен, жоқ аға өйткен жоқпын егесе кеп. Әкімі белсебетке міндесе де, дейсіз бе мінбейтінім неге себеп? Аға оның мәнісі арыда ғой, жаңа себеп емес ол көне себеп. Тақымың толмайтұғын темір велик, су ішіп майыңды да жемес елеп. Содан бекен қазекем шайтан арба деп оған ат қойыпты кеңесе кеп. Елбасы мақаласын жақсы айттыңыз, жылқы жайлы жазғанын көп еселеп. Туристер көп келетін Алматыда амалсыз мінбей жүрміз белесе бет. Төрт аяқ тарпаң мінген қайран қазақ, қос аяқ шайтанмен жүр демесе деп айқай аға. Биеті гүл түспеген бөбек аттан, етпейміз ескі күнді неге мақтан. Алтыннан таға соғып ата бабам күмістен күлігіне шеге қаққан. Тақ үстінде отырған хандай болып, ат үстінде күй көшкен керемет паң. Жылқы деген қазақтың жолдасы еді, ерлермен бірге жасап келе жатқан. Қамбарда қара қасқа тұлпар бопты, қырық күн жем-жеместен желе жортқан. Байшұбар алпамысты жауға бермей, тайбурыл қобыландыны демеп отқан. Абылай алшаң бұзбен ел бастаса, қабанбайдың қубаспен бедел артқан. Кербестімен шапқанда кейгі мерген, шитімен шіргейді де шебер атқан. Мінгені Исатайдың ақтабанай, солы беріп баптыған сереп атқан. Сұмдықтың бәрін білген Галашокин, жылқыларды жиып ап жедел атқан. Қанатсыз құстай болып қалат депті, қазақтарды түсірсе егер аттан айқай аға. Айырып азаматты қазанаттан, жазықсыз жұртты сұмдар жазалатқан. Ерлерім жүген ұстап жаяу қалып, қымыз таппай қызарды бозарақтан. Үмітіміз үпетіп жандақыры үзіңгідей үзіліп бара жатқан. Жылқыға тән қасиет қайт оянып, көрінді қайратта ер азаматтан. Кісінеп кісіроны тулап жығып, 91-де атты ғой ғажап ақтан. Мінекей 27 жылдан асты, қазан оттан түскен жоқ қазақ аттан. Алтыннан айырсаңда алашымды, атынан айырменді о жаратқан айқай аға. Тілі мықты ел ешқашан теңселмейді, діні мықты елді ешкім еңсермейді. Құбыла жаққа жақын келгеннен соң, үрістім дін жайлы ойын бөлсем дейді. Әрине қуанышты қағида ғой, әр мұсылман Меккені көрсем дейді. Бірақ та бәз біреулер шектен шығып, қисынсыз шариғатқа қол сермейді. Жәннатқа жұрттан бұрын бару үшін, шейіт боп Сирияда сөнсем дейді. Қазақ болып туса да қайсы бірі өлгенде араб болып өлсем дейді. Қазақ боп та Құдайдың сүйген құлы болуына неліктен ол сенбейді. Сүйегі баласының шетте қалып, иегі көп ананың кемсеңдейді. Жат елден жұмақ іздеп жүргендерді үрістен бір мысалмен мөлшерлейді. Күнге жақын болғанмен таудың басы, көк мұзы көктемде де өлсермейді.
керісінше төменгі баурайында көк шалғын көгір айгүл өнсемдейді. Адамның да Аллаға жақындығы арапқа жақындықпен өлшенбейді. Айқай ағай, оралым айттың деме тосын өлің, ойыма тарих жыбын қосып өрім. Осы батыс өңірде бір аңыз бар, бірге жеткен көненің көшіменен. Жаугершілік жылдарда бір жауынгер жаудың оғын қарсы алып төсіменен. Жан тәсілім етерде жолдасына бір аманат айтыпты қошыменен. Оң қолымда бір түйір дәм бар еді, көрге бірге көмдепті осыменен. Қабірімнің басына алып терек, өсер деп қоштасыпты досыменен. Қолына қысқан дәні шынымен де, бәйтерек боп көктепті өсі бөрін. Қазақы қалпымызға қайта беттеп, жаңғырып жатырмыз рас байқа беттеп. Мысал үшін Зеленов ауданыңыз бүгінде аталыпты бәйтерек деп. Осыған шын қуанып, шын шаттанып, ескаңызды жөнім ғой айта кеттек. Батырдың қолындағы бір түйірден бәйтерек болған екен қайта көкте байқа яқа. Айқасқа арыстан мен шыққан менен айғайлап сөз айтқам жоқ құтқар деген. Қылжақтап қазап сөйлеп отырар ем, жұптар болса құрдасым мұқтар менен. Айтыстың аңызы ғой бұл бекендер, үлкен сыйлау үлгісін ұққан менем. Бір кезде әкеммен де белдесіпсіз, сондықтан жүрегімді түк бар дерем. Тәуір тәжірибе жинап алдым, ағам тісін етіме соққан менен. Арыстанға талану атам қазақ, бірдей деген аюды жыққан менен. Айқай ағай, ұсталықпен қашайды деп, қарсыласын шайнамай асайды деп. Мақтаған үрістем көп сөйлеп кетті ау, мақтауға ойламаймын масайды деп. Батырлардың тұлпарын тізіп шықтың, апырай дайындығын неше айлық еді. Ерманып бізді неге ескертпеген, тақырыптан қолдарың босайды деп. Басында айтып қойса болмас беді, баяндаманы өрістем жасайды деп. Інім айтқан аңызға қансаңдаршы, Зеленов ауысыпты нансаңдаршы. Облыс орталығы, облыс орталығы, оралымау, бәйтеректен өнеге алсаңдаршы. Осындай ауыз түйіс болып жатқанда, арманып, армансыз пайдаланып қалсаңдаршы. Ресейге баратын пойыз болса, чапайыпты шығарып салсаңдаршы. Айқай ағай. Сөзіңді тәтті қылдың, ащы қылдың, жолын таптың, абырой апшығудың. Жас адамға жол тапқан жарасады, жастарға бір жылда арнап жақсы қылдың. Желкілдеген қыздар мен жігіттердің қажеті жоқ назарын пәс қылудың. Қадырдың сөзіменен түйір болсақ, үстінде тұрған анау тасты құрдың. Жасадан бақытсызбын демеу керек, өзі бақыт емес пе жастығыңның. Жастық шақ жайнап тұрған жасыл орман, жастық шақ асау көңіл асыл арман. Батыстың ақынды, батыстық жас ақындар бақытты ғой, бауыржандай батырдың досы болған. Айтпайдың қалиолланы алға салып, шетінен жапжаң үйге көшіп алған. Батыс құсап қолдаса елдің бәрі, өкінішпен өтпесет осы жалған.
қолдан келсе жастарға жол ашайық. Қолдан келсе жастарға жол ашайық. Аяйтын нең бар халқым осылардан. Жастардың бәрі қайдан пысық болсын, екі рет өлшеп бірақ кесіп алған. Жұрттың бәрі жансая деймісіңдер, плотниктен басқашын шешіп алған айғай аға. Түйіндейік алыр үстем, жігітен қар өлеңгі қанып ішкен. Атыңнан айналайын ақжайығым, еледің екі бастан бағың үстем. Өлеңге тоймайтығын оралыма, бұйыртса ораларымыз тағыр үстем. Жаңалық әкелетін жыл құсындай, жыл сайын күтші бізді сағыныш пен айқай аға. Ай-ай-ай. Рахмет. Ал, қазылар, аз қиналатын жер болса, екі ақынның бағасын қалай бересіздер? Рүстем Қайыртайұлы, Алматы, Алатау дәстүрлі өнер театры. Бірыңғай он. Шойбеков, Түркістан. Бегар Шойбеков. 1-9, 2-9, 5-10.